Like baskandan ne kayasızlar? Savsaklarınız 10 tonda olsa da bismillah deyip kötürüp like bas bas vermesizler mi? Komentari yazın. Bugün günü Tokayıp baltamin arkanın iki ortasında tur. Arkan deyin ne? Arkan deyin ya uyuz asılı bölü günük. Sen buna bugün kılmızları aşılat, kilatı aşılat. Ya oradan ketu günük. Uyuz yerkimin. Balta deyin söz ol, bul sottalar. Sen bunun kılmızları kadar aykın beri, akikat. Jastıradım da yok, jastıralmaydı da. En lükün kılmızı Almaty 238 Kazakımızda öldürüp tastadı. Genotit. Bu taptada 168 babır kılmızı kodeksin. Bu en ağır jaza. Ömürlükke sottalatın. Atu jazası olanda bu atılatın et kalı jau oldu. Endi bärine de kulak lapşan öldü. 20 000 lankist dayındalgan şetelde Kazakstan'a şabu jasap Kazakstan'da avijayın basıp aldı, akımşıktı örtedi, alen kıldı, balen kıldı, köşede bit-bitsin şığardı, kalıqtar şoşındırdı, tonadı, ordu, soğdu, orladı dep. Bir lankisti körüm jok biz. Lankisti kaydan, koldan jasağan set kimnen? Bizim mına Kazakstan baldarın ұрып, соғып, өтекпен күйдіріп, бастарына қайнаған шайнекпен суды құйдырып, солай қылмыс жасады. Бұл сотталуға дайын тұрған адам Тоқаев. Дайын тұр сотталу. Сонда айтып отыр, бұл арқан мен балтаның екі ортасында тұр. Я бұл әбден бәрі беті қара болып ашылғаннан кейін, назар бұл жақта қазір шешілетін мәселе Украинада Ресей жеңілсе, Ресей, ол жеңілетін ол ақиқат, бәрі қазір ешкімді жасырып отқан жоқ. Жеңілсе, Тоқаев амал жоқ жібуға тура келеді. Назарбаевтың да қадірі кетеді онда. Ол сол кезде Тоқаев я асылы өледі. Я өз еркімен орнынан кетеді. Я болмаса ана балта деп отыр ғой, екінші жағынан тұрған. Я бұл сотталады. Ұстап, қамалып, міне қазір Перудің президенті қылмысқа тартып отыр. Мына Венесуэланың президенті қылмысқа тартып отыр. Жаңа қылмыстары ашылып. Бізде де Тоқаевтың қылмыстары бәрі ақиқат. Назарбаевтың жеген, ішкен ол құпия емес ешкімге. Бәріне де белгілі. Енді Тоқаевтың қазақша айтқанда көтінің боғы сыртқа шығып отыр. Шығып тұр бәрі. Ол ешкім жасыра алмайды. Бұл өзі де жасыра алмайды. Сол өзінше енді өзінің қол мәжілісін жасап алып жүр. Өзінің қол мәжілісін. Мәжіліске енді мына мен де түсіп отырмын. Бүгін енді ел тірегі партиясының төрағасымен кездестік. Ол мына Түркістан облысынан сол жерден сайланып жатыр, мағадет маған. Мен енді айттым, жолың болсын, тілекшімін саған. Мен енді қай қазаққа да тілейтінім тек амандық пен саулық қой, тілекшімін дедім. Вот. Бұл қайткенде де өзінің адамдарын өткізуге тырысады. Міне қазір естіп жатырмын, Серік Абдрахманов шыққысы келеді сайлауға. Серік Абдрахманов бәлен бәлен депутат болды. Бір саусаққа саусақ тигізіп бірдеңе істеді ма қазақ үшін? Қайсарып депутат болды. Бірдеңе істеді ма? Депутатқа түскеннен кейін бұлар келіп айда айқай шу шығара бастады. Назарбаевты сынайды. Мен Назарбаевтың түкірігі жерге түспей кәдімгі аспанға төбесін тіреп тұрған кезде мен сол кезде айтып отырмын Назарбаевтың жебір қылмыскер деп. Бұлар анау орнынан түскеннен кейін депутаттың айырбасып олар сынай бастады Назарбаевты. А бірақ Тоқаевты біреуі де сынап жатқан жоқ. Біреуі сынаған жоқ. Біреуі тілінің ұшынан шығарған жоқ. Тоқаевтың мына Алматыда 238 қазақты аттырды. 20 мың лаңкес мемлекетке шабуыл жасады деп. Ал өтіріктің бәрі айқын. Ал оның үстіне Біріккен ұлттар ұйымы Ресейді террористік мемлекеті деп ресми түрде жариялады. Террористікті жариялап жатқан, қолдап жатқан мемлекет деді. Ал осыдан кейін Қазақстан қалай Ресеймен қарым қатынасты жүр, достық? Қалай сауда саттық жасайды? Ал оның үстіне қазір қауіпті жағдай бізге туды. Қазақстанға 3 миллион орыс келді. Ал ол орыс келді ма, әлде орыстың әскерлері келді ма? Баяғы марқұм тебесін Шыңғысхан Қытайдың бір қаласын басып алғанда ол саудагерлерді жіберді қалаға. Себе ана қала берілген жоқ, Алтай өзін өзі қорғап. Бұл шабуылға барған жоқ, халықтар әскерлерін қырмай деп. Саудагерлер кетті. Сауда жасап. Сол саудагерлердің арасында жауынгерлер кетті. Кетті.
Tündü kakpanı aşıp, kalanı basıp olma jağdayı şat. Mine, kadır 3 milyon orıs kirdi deydi. Onu Eğbekpen Kamtu Komitet aytıp atır. 3 milyon orıs kirdi deydi. Al orıs 3 milyonun içinde ol Putin'nin jağa sayısatı, ol tüsündü, Ukrayna'a bas almadı. Bir jette bas olam deyip atırdı o Kiev'te. 3-4 günde bas olam deyip. Oylağanı bolmay kaldı. Kazakstan'da kolupı jasap atır. Mana 3 milyon orıs da keldi. Bu 3 milyonun içinde bir 100 min orıs jawanger bolsa da abden jaraydı bizdi basıp alğa. Sebebi mında askeri neler var, orındar var Kazakstan'da. Karu jarağı jetet. Ne gerek desen de? Tankı gerek pa, BTR gerek pa, şıtırdaqtar gerek pa, tapanşa gerek pa, jarğıçtar gerek pa, oqtar gerek pa, bäri de tegin. Kiyim kechegi de bar askeri. Ол дайын тұр орыстар. Ол Тоқаев әдейі кіргізді. Сосын міне қазір қарап отырмыз, Тоқаев орыстарға жағдай жасап отыр. Өзі мақтанып айтты. Я дал распоряжение, чтобы предоставить все условия для быстрого трудоустройства, для прописки, для ЖСН дало получение ИН. Бәрі дайын тұр дейді. Орыстарға бәрі дайын. Қазақтарды кіргізбейді. Қазақтарды өткізбейді. Қаншама қазақ жүр. Көшеде қаңғып жүрген үйсіз қазақ. Қанша үй салынып жатыр? Қазақ үйсіз қаңғып жүр. Ал орыстар келді міне. Пәтер деген орысты көріп отқан жоқ мен. Мен ештеңе жоқ орыстар пәтер іздеп жүр деп. Қайда кетті ол 2-3 миллион орыс? Ал оларға бәрі дайын сөз. Дайын деген сөз. Бәрін беріп қой, дайын тұрды ғой. Ол бұларға бәрі дайын деген сөз. Ол мына жерде орыстар өздері дайындап жатыр. Енді мына қарашыш. Үйде не көрсең, не көрсең, ұшқанда соны көресің. Не білсең, ұшқанда соны көресің. Бұл не білді ұясында? Осы алдауды жеуді үйренді, білді. Міне соны істеп жатыр. Келгенде бұл айтты Тоқаев. Заң бұзушылық енді болмайды. Конституция бұзу енді болмайды деді. Деді. Бірақ бірден өзі бұзды конституцияны. Оған 32 өзгерісті енгізді, сайлау туралы заңын өзгерді, бәрін өзінің ыңғайына қарап келтіріп алды. Бәрін өзінің ыңғайына, өзінің билігінен шықпайтын деп алды. Өткізді конституциясын толықтырып. Референдумды өткізді. Құрылтайын құрып алды. Назарбаев өзінің қалта қоғамын құрып алды, ассамблея, халықтар ассамблеясын. Бұл өзінің құрылтайын құрып алды, жекеменшік құрылтайын. Президенттік сайлауын екінші рет өткізді. Бұл бірінші рет өткізді баяғы. Назарбаев бұны тағайындап кетті президентке, тағайындап кетті. Бұл сосын өзі сайлап алды өзі президентке. Содан кейін қайтадан сайлауды өткізді. Қайтадан өзін сайлап алды. Міне